Грекия премьер-министрі Алексис Ципрас отандастарын жексенбі күні өтетін референдумда халықаралық кредиторлардың талабына қарсы дауыс беруге шақырды. Оның пікірінше гректер бюджетті қатаң үнемдеу саясатына жоқ деп жауап беретін болса, Афина Еуропа одағымен, Еуропа орталық банкімен, халықаралық валюта қорымен келіссөздерде мәмілеге қол жеткізеді. Егер шілденің 5-інде өтетін референдумда кредиторлардың жақтастары жеңетін болса, Ципрас жалақы мен зейнетақыны кесіп салықты көтеру үшін қызметінде қалмақ емес. Кеше кешкісін Афинада шеру өтіп, оған үкіметтің экономикалық саясатын қолдайтын мыңдаған адам жиналды. Ал бүгін кешкісін мемлекеттік шығындарды қысқартуға қарсы емес адамдар демонстрацияға шықпақ. Айта кетсек, Астана уақытымен ертең таңғы сағат 4-те Грекияға қаржылай көмек беру бағдарламасы тоқтатылады. Бұл мемлекет соған дейін 1 миллиард 600 миллион евро қарызын қайтаруы тиіс. Егер несиені өтей алмаса, Балқандық республика дефолтқа ұшырап, еуродан шығуы мүмкін. Ал жаңа кредит алу үшін Грекия бюджеттік шығындарды азайтуға келісуі тиіс. Егер біз келіспесек, еліміз дефолтқа ұшырап, еуроаймақ күйреп, оның экономикалық зардабы миллиардтаған еуроға жетеді. Бұл дегеніміз орасан шығын. Оған жол берілмесі деп ойлаймын. Меніңше, кредиторларда Грекияны еуродан алыстатамыз деген жоспар жоқ.